Бүгін біздің мектебімізде іс-шара өткізді. Оған Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдығына орай халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаев өзін, Рахымжан Қошқарбаевтың өмірбаянын және көптеген мәліметтер жинап, олардың қандай термен біздің қазақ жерін қорғаған туралы білдік. Бүгін мынау Күреңбел орта мектебінде әскери кадет корпусының оқушыларымен қазақ халқының біртуар азаматы, халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаев атамыздың істеген ерліктерін түсірілген видеофильм өте жоғары, үлкен дәрежеде жастарға үлкен тәрбие береді. Сондықтан осындай іс шаралар әрқашан болып тұрса, біздің жастарымызды әскери патриоттық тәрбие беруге үлкен рөл атқарады деп ойлаймын. Осыны ұйымдастырып, осы іс шараны өткізген мектеп ұжымына және аудандық әскери комиссариаттың басшыларына, ұстаздарға үлкен рахметімді айтамын.